қайырлы күн оқушылар біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сызбаға өлшем түсіру сызбаға өлшемдерді түсіру үшін затты пайдалану мақсатына және оны әзілдеу шартына сәйкес дұрыс беріп өлшемдерді графикалық тұрғыдан сызбаға сауатты түсіру керек өлшемдер сызықтық және бұрыштық болып бөлінеді сызықтық өлшемдер өлшенетін бұйымның ұзындығын енін қалыңдығын биіктігін сондай ақ диаметр радиустарды сипаттайды ал бұрыштық өлшемдерді градус минут және секундпен есептеп өлшем бірліктерін көрсетіп жазады өлшем сызығы контурсыздығына параллель орналасады және олардың ара қашықтығы 10 мм болып керек. Ал екінші өлшем сызығы мен бірінші өлшем арасы 7 мм-ден кем болмау керек, яғни 8 мм болуы керек. Шығару сызығы нұсқағыштың ұшынан 1 немесе 5 мм шығып тұруы керек нұсқағыштың ұзындығы 6 миллиметрден кем болмау керек және де барлық нұсқағыштардың бірдей болуына назар аудару керек Өшем сызығының ұзындығы нұсқағыш қоюға ыңғайсыз болса онда нұсқағыштарды сызықтың сыртына қоюға болады нұсқағыштар қоюға орын жетпесе оларды нүктемен немесе 3 мм болатын өшем сызығына 45 градуста сызылған орналасқан бұрыштармен алмастыруға болады Өшем саны өшем сызығының үстіне бір немесе 1,5 мм миллиметр қашықтықта және сызыққа параллель және мүмкіндігінше ортасына қарай 75 градуста бұрыш жасап жазылады оқыту сызбасында өшем саның бейіктігі 3,5, немесе 5 мм болғаны жөн бірнеше параллель өлшем сызықтары сызылған кезде өлшем сандары шахмат түрінде орналасқаны жөн егер де өлшем сызықтары көрбеу орналасқан жағдайда өлшем сандарының жазылу үлгілері бұрыштық өлшемдер градуспен минутпен және секундпен өлшем бірлігі жазылып көрсетіледі мысалы Алпыз, градус, 45, 25, 30. Егер доғаның ұзындығын көрсету керек болса, онда осылай жазылады. Радиус өлшемдерін түсіру. Өлшем санын алдына р Әр, бас әріпі жазылады радус белгісі мен өлшем саны бір мөлшедегі қарыппен орындалады өлшем сызығы доғанын ортасы арқылы немесе орталық нүктеге қарай бағытталып жүргізіледі жүргіз, нұсқағыш доғаға тірелетін бір бұрышына қана қойылады егер бір орталық нүктеден бірнеше радиус жүргізілсе онда екі өлшем сызық бір түзу сызықтың бойына түспеуін қадағалау қажет егер сызбада диаметрі тең бірнеше тесік болса онда олардың өлшем саны бір етқана қана көрсетіледі ал олардың саны өлшем санының алдына немесе шығару сызығы сөресінің астында көрсетіледі сфера пішінді элементке түсіру егер сфераны басқа кескіндерден айыру қиындық тұғысса, онда бұл белгілерін алдына сфера сөзін немесе мынандай белгі қойуға болады егер сызбада сфераның жартысы белгіленсе онда радиус белгісі қойылады ал егер жартысынан көбісі бейнеленсе онда диаметр белгісі қойылады шаршы қабырғасын анықтайтын өлшем санының алдына шаршы белгісі қойылады бұл белгіні кескіннің шаршы сызыққа проекцияланған жеріне ғана қояды егер сызбада шаршы өз шаршы пішімінде бейнеленсе қабырғалардың өлшемдері осылай түсу керек өзекшенің тезікті немесе білеудің қиылған ернеуі фасканың өлшемдері 45 градус бұрышпен орындалған фасканың өлшемін а көрсетілгендей орналастыруға болады мұндағы бірінші сан фасканың биіктігі екіншісі көлбеу бұрышты көрсетеді басқа бұрыш жасап орындалған фасканың өлшемін сызықтық және бұрыштық өлшемдермен немесе қосарланған сызықтық өлшемдермен көрсетеді оларды ә б в мысалдарынан көруге болады конустылықты сипаттаушы өлшем санын алдына конус белгісі қойлады. оның үшкір ұшы конустың басына қарай бағытталады конус және конустылық белгісін қатнастық түрінде ось сызығынан жоғары немесе шығару сызығының сөресіне қою керек тетік бөлшек қалыңдығы S он шығару сызықтары көмегімен көрсетілуі мүмкін Ал енді балалар біздің осымен сабағымыз аяқталды енді сызбаға өлшем түсірген кезде қателеспейсіңдер деген үміттемін сау саламатта болыңдар